мәселелерді айтып берсеңіз, енді біз позитивті бағдарлама отырмыз. Қызық оқиға деп айтсақ. Иә, қызық оқиға. Енді бәрін көрсете бермейді ғой, енді парламентте болған нәрсе. Мен бір шында көрсе екен деп ойлап бір көрмей қалған бір нәрсе бар. Ол атын айтпай ақ қояйын, бір ол кісі саясаткер, біздің арамызда бір азғантай саяси дискуссия болды. Келіспеушілік болды. Оның тұрған ештеңе ол солай, ол өмірдің заңы өзі жалпы. Елдің бәрімен келісе беру деген шарт емес, және менің айтқан сөзім соңғы инстанция деген сөз емес. Сонда сол кісі бір мінберден тұрып айтты, мына қазақ шашын жаппаған, қазақта алтын шаш, сұлу шаш, қара шаш дейтін қыздардың аты бар. Ол осындай аттардың болуы қазақтың қыздың шашын жаппағанына бірден бір дәлел деді. Сосын мен айттым, қазақта майгөт ақын көті бар батыр дейтін батыр болған. Дәргі айтпаса да түсінікті ғой. Соң қатты күлді, бірақ осын телевизион көрсетсе екен деп өкінішке орай көрсеткен жоқ.